Сәлем достар, видеоны көрмес бұрын каналыма тіркеліп, лайк басып, өз пікірлеріңізбен бөлісе кетіңіздер. Бүгін жаяу жүрудің пайдасы жайында ақпаратты айтатын боламын. Адам денсаулығы мемлекеттің байлығы болып есептеледі. Бұл бағытта біздің елімізде аз жұмыс істеліп жатқан жоқ. Сол игілікті шаралардың арқасында жалпы алғанда адам өмірінің ұзақтығына ортақ есеппен 72-9 жасқа жетеді. Бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бұл көрсеткіштер әрі қарай ұзартуға әлі де талай мүмкіншіліктер бар екенін дәлелдеп отыр. Еліміздің тұрғындарының 22% темекі шегер, әр тұрғынның есептегенде жылына 770 литр спирттік ішімдіктер ішілетін болғандықтан, Қазақстанның арасында қан қысымы аурулары шамадан тыс кездесуде. Оның басты себебі ас тұзының мөлшерден көп пайдалану. Тәулігіне әр адам орта есеппен 16,6 грамм тұз пайдаланады. Оның көлемі жылына 6 килограммға жетеді екен. Соның салдарынан жүрек қан тамыр аурулары жыл өткен сайын көбейіп барады. Өткен жылдары жүрек қан тамыр ауруының 22%, қатерлі ісік ауруларынан 11%, тыныс жолдарының ауруларынан 8%, қант диабет ауруларынан 45%-ға өсіпті. Егер бұл бола берсе, адам өмірінің ұзамай, керісінше төмендеуі ықтимал. Салауатты өмір салтын туралы қаншама жылдар бойы айтылып келе жатқан да, өкінішке қарай әлі де көпшілік оған жөнді көңіл бөлмейді екен. Өз денсаулығыңызды жауапкершілікті сезінбеу ауру сырқатты жол берудің негізгі себебі екенін білген жөн. Сіздерге денсаулықты жақсартудың жеңіл жолының бірі жаяу жүру туралы ақпарат айтпақшымын. Жаяу жүру десе, егде адам түгіл, жас жеткіншектер де аяқ тартып, құлшыныс таныта қоймайды. Бүгінде автокөлік пен қоғамдық көліктер тоқтаусыз жүріп жатқан уақытта бір жерден екінші жерге жаяу бару әлдекімнің үшін миға қонымсыз болуы мүмкін. Техника дамыған заманда қимыл қозғалыстың да төмендеп бара жатқандай. Дегенмен мамандар жаяу жүрудің пайдасы жайында айтудан еш жалыққан емес. Тіпті дәрі-дәрмекке үйір болмай, еш шығын шығармай жаяу жүріп, сергіп те денсаулықты қалпына келтірудің оп-оңайын айтады. Жаяу жүру жүрек қан тамырлардың жұмысын бір қалыпты сақтауға өте пайдалы. Сол арқылы қан бүкіл ағзаға тарап, қан айналымы жақсартады. Сондай-ақ тыныс алу жолдарының кеңеюі дене салмағының төмендеуге, терінің жақсаруына зор ықпал етеді. Негізінде тірек қимыл жүйесінің ауруларында ревматизм, артрит, артроз және өкпенің созылмалы аурулары, бронхит сынды, сондай-ақ жүрек ритмі ретке келтіру үшін жүректің туа біткен ауруларының не жүрек шамасыздығы, инфаркт, инсульт алмаған болса, жүрек қан тамыр ауруларының алдын алу мақсатында ғана жаяу жүруді ұсынуға болады. Дегенмен тым көп жүріп, бірден үлкен күш салуға болмайды. Сол үшін өз межесін сақтап, жылдамдықты күн санап арттырып тұру керек. Адам аз қозғалғаннан аяқ бұлшық еттерінің көк тамырлары ыдырап, кейіннен сыртқа шығып кетуі, яғни варикоздың пайда болуы осыдан. Денсаулықтың қадірін білетін жапондықтар күніне ең кем дегенде 3 шақырым жаяу жүру керек десті. Ал орыстар тәулігіне 1000 қадам жүру міндетті дейді. Онысы дұрыс. Ауа райының қаһарлы мінезіне қарамай, адам баласы 2-2,5 шақырым күнделікті жаяу жүру керек. Жаяу жүру өзіңізді бір қалыпты ұстаудың қарапайым жолы. Кейбір спорттың түрі адамдарға кері әсерін тигізуі мүмкін, ал жаяу жүрудің ешқандай да зияны жоқ. Керісінше оның адам денсаулығына пайдалы тұстары өте көп. Салмағыңызды бір қалыпты ұстауға көмектеседі. Сонымен қатар жаяу жүрудің арқасында қанның құрамындағы қант мөлшерін реттеуге болады. Аптасына 3 рет 40 минуттай жаяу жүретін жандардың есте сақтау қабілеті 2%-ға жақсарады. Күніне кем дегенде 15 минут жаяу жүрген адамдардың жүрек ауруларын алдын алады. Жаяу жүру зат алмасу процесін жақсартып, иммунитетті көтереді. Америкалық онкологтар орталығы күніне 1 сағат жаяу жүрген әйелдердің сүт без қатерлі ісігінің қарсы күресуге қауқары бар екенін айтады. Жаяу жүру адам ағзасының физикалық жағдайына жақсартатын тиімді құрал. Жаяу жүру ой таразысынан өткізсең, тегін әрі денсаулыққа пайдалы. Жаяу жүру үшін тек ыңғайлы аяқ киім немесе ынта болса болды. Жаяу жүру арқылы арықтағыңыз келсе, ең алдымен оның қағидаларын білгеніңіз жөн. Жаттығу барысында
Жылдамдығыңызды ауыстырып тұрыңыз. Егер 2 минут жай жүрсеңіз, 2 минут тезірек жүруге тырысыңыз. Жүру денсаулыққа аса пайдалы. Жаяу жүру адам ағзасының физикалық жағдайын жақсартып, тиімді құрал. Әсіресе жүрек бұлшық еттерінің қалыпты жұмыс жасауына жағдай жасайды. Күнделікті күйбең тіршілікті, қанша шақырым жол жүріп, қанша қимыл қозғалысы жасағанымызды қаперге ала бермейміз. Десек те, технологиялық дамыған заманда қимыл қозғалысы азайып бара жатқанын мойындауға да тиістіміз. Мамандар күніне кем дегенде 30 минут жаяу жүрудің пайдасы былайша тізбектейді. Рухани сергектік береді, мезгіл өзгерістерін әсіресе күз айларында депрессияға бейімділік байқалады. Жаяу жүру шоколадтан көп бақыт гормонының түзілуіне қамтамасыз етеді, оның үстіне калориясыз. Ми жақсы жұмыс істейді. Миға қатысты зерттеулер қозғалыстағы адамның ми отырып жұмыс істейтін адамға қарағанда жылдам ойлайтынын және жаңа пікірлер қалыптастыратынын айтады. Арықтауға көмектеседі. Үйде жұмысқа, жұмыстан үйге кем дегенде 30 минут жаяу жүретін болсаңыз, майдың еруіне 2% ықпал еткен боласыз. Сондай-ақ зерттеулердің асықпай баяу жүруге қарағанда бір қалыпты жылдам темпті жүрудің пайдасы көбірек екенін көрсеткен. Созылмалы аурудан қорғанасыз. Жаяу жүру қан қысымының 11 баллға азайтады және сал ауруының шалдығуының қаупіне 20-30% азайтады. Аптасына 5 күн 30 минуттай жаяу жүрсеңіз, жүрек ауру қаупіне 30% азайта аласыз. Егер жүйелі түрде жаяу жүру варикозды ауруының қаупін азайтады, қан айналымын ретке келтіреді. Жаяу жүру салмақты тастатып, буындарға түсетін жүкті азайтумен қатар оттегінің буындарға жақсы тарауын қамтамасыз етеді. Өзіңізге уақыт бөле алмай жүрген болсаңыз, жаяу жүріңіз. Адам көбінесе жүрген кезде жеке қалады және ойланады. Тұрмыс тіршіліктің талдауы, келеңсіздіктердің шешімін іздеуге, көпшіліктер жырақ шығып ішкі сезімдерді тыңдау үшін жаяу жүру байқап көріңіз. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Аяғында варикозы бар достарыңызға жібере отырыңыздар.